студиямыздың алғашқы қонағын таныстырғымыз келіп отыр. Таныс болыңыздар, жас ғалым, PhD докторы Бегарыс Нуриман бізде қонақта. Ендеше қош келдіңіз дейміз, Бегарыс. Қайырлы таң. Yeah. Сізді айтыс сахнасынан біраз уақыт көрмей кеттік, қайда жүр десек, ғылым жолына түскен екенсіз. Жалпы қай саланы зерттеп жүрсіз қазір бұл ғылымды? Дұрыс айтасыз, өзіміз жалпы елге сол сахна арқылы, айтыс арқылы танылып бастадық. Енді шүкір қазіргі уақытта ғылымға бет бұрдық, өзіңіз айтқандай. Өйткені ғылым өте маңызды екен. Бізде біздің тарихымызды, өзіміздің болмысымызды, өткенімізді толық тану үшін бізге әлі де терең зерттеулер керек екен. Осы жолға саналы түрде көп уақыт ойланып, толғанып, шешім қабылдап барып түстім. Қазір орта ғасыр жазуларына қатысты зерттеулер жүргізіп жүрмін. Осы орта ғасыр демекші, сіз Жүсіп Баласағұнның жаңағы еңбектерін тауып, оны қазақшаға тәржімалап жүрсіз, е? Иә, иә. Нұсқадан аударасыз ба? Иә, біздің... Қай тілден тәржімалап жатырсыз? Докторантурадағы негізгі жұмысым да осы болып тұр менің. Үш жыл соны зерттеп, қорғадым. Жүсіп Баласағұнның кітабы өзі үш қолжазбасы бар. Біреуі Венадан, Каирден, Ферғанадан табылған. Енді екеуі орта ғасырдағы қарахандық дәуіріндегі араб графикасында жазылған, сол кездегі тілімізде. Біреуі көне ұйғыр жазбасымен жазылған. Енді мен көне ұйғыр жазбасын білмеймін, бірақ араб графикасымен жазылған. Араб тілін жақсы білесіз, өзіңіз? Ол тіл емес, араб графикасындағы сол кездегі біздің тіліміз. Яғни көне түркі тілі деп айтуға болады. Ол бүкіл түрік халықтарының ортақ тілі. Сол тілден қазіргі уақытта Жүсіп Баласағұнның Құтадғы білік еңбегін аударып, біраз шамаласып қалдық. Неге Жүсіп Баласағұнды таңдадыңыз? Оның сыры бар ма? Оны Жүсіп Баласағұнды қай қырынан зерттеп жатырсыз және? Сейіт Қасқабасов деген академик ағайымыз бар, Аманжол Әлтаев деген ағайымыз бар. Бұлар ақылдаса келе кафедрада маған сол орта ғасыр, оның ішінде Жүсіп Баласағұнды зерттеуді тапсырды. Өзім де сол ескі графикамен жазылған еңбектер зерттегім келген. Себебі қазіргі уақытта бұл ғасырдағы жазулар зерттеп жатқан Қазақстанда ғалымдар өте аз. Болашақ тіпті болмай қалуы да мүмкін. Сол себепті бұл саладағы зерттеу ғылыми дүниелер қалып қоймасын, кейінгі ұрпаққа жалғастыратын арада көпір болайық деген ниетпен. Дегенмен қызығушылығыңыз қай кезде туындады? Оқып студент кезіңізде ма, жоқ әлде бұрыннан бала кезіңізден бар ма еді? Енді студент кезімізде айтыста жүрдік, әйтеуір қызық қуып жүре бердік қой. Бакалаврды бітіргеннен кейін 5 жылдан кейін магистратура түстім. Осы түскен кезімде нақты зерттеуім керек деген үлкен ішкі шешімді толық табан тіреген күйде түстім. Әдетте енді адам осылай бір ғылымға түсердің алдында бір сауық сайранды біраз жерге дейін апарып тастап, бір тойып, бай болды, енді маған парасат кірген болар деген сияқты бір 40 жастан өтіп барып келуші еді, сіз ертерек келісіп жатыр екенсіз. Маған енді мына қызық қылып тұрған жаңағы Жүсіп Баласағұнның еңбектерінің Венадан табылғаны, Каирден табылған, оның ол жақтан табылуының себебі, сыры бар ма? Неге ол жақты? Әрине. Қалай табылуы? Біз өзі Жүсіп Баласағұнның Құтадғы білік деген жалғыз еңбегі ғой өзі. Біз осы уақытқа дейін орыс тілінде благодатные знания деп танимыз. Жалпы құтты қылушы, құт әкелетін білім, немесе құтты білек деп аударылып келді ғой. Негізінен кітап мемлекеттік басқаруға арналған кітап. Бұл кеңес үкіметінің кезінде совет түркологтары бұл тақырып жөнінде көп тартысқан. Бұл кітаптағы жаңа білік деген сөзді білім деп айтамыз ба, әлде билік деп айтамыз ба? Бұл кітаптың жақын сөз бе? Бұл кітаптың мағынасы қандай? Қандай тақырыпты қозғаған деп, бұл әлемде түркологтар әсіресе көп тартысқан. Сөйтіп ең алғаш бұны зерттеген немістер, француздар, шведтер, кейін ағылшын, түрік деген сияқты орыстар совет үкіметінде көп зерттеген. Негізі мемлекеттік басқаруға арналған, билікке арналған кітап. Макиавеллимен өзекті істейсіз ғой. Тура айтасыз. Совет түркологтарының бірі Кононов деген үлкен академик бар. Сол кісі айтқан, мемлекет басқаруға арналған кітап Орта Азияда 1069 жыл жазылды.
ал Макиавелли одан 5 ғасыр кейін жазды. Бірақ бұл алдыға Макиавелли көп айтылады. Біздің бабамыз одан да ары жатыр екен. Оның ар жағы 5 ғасыр бұрын соны жасаған. Менеджмент саласындағы ең алғашқы кітап қой. Енді кейде бұл айтылады ғой, Қазақ деген мемлекет болмаған деп кейде айтылып жатады. Шамданып жатамыз. Біздің бабаларымыз шыны керек мемлекетті құру былай тұрсын. Оны басқарудың жүйесін жасаған. Иә. Мемлекет басшысынан бастап бүкіл мемлекет қызметкерлері қоғамға анализ жасап, қоғаммен қарым-қатынас қандай болу керек, мемлекет қызметкерінің этикасы қандай болу керек, мемлекеттік саясат қалай болу керек, ынтымақ бірлік сақтау үшін не істеу керек деген сияқты. Ал сіздің еңбегіңіз бұл Жүсіп Баласағұнның қайғырын зерттеп жатыр сонда? Осы мемлекет басқарушылардың образы. Мен әдебиетшімін, әдеби тұрғысынан келдім. Осыны енді тарқата түсейікші осы жөнінде. Иә. Мысалы қараңызшы, Жүсіп Баласағұн айтады, қазынашы туралы айтады, сол уақытта мемлекеттің қазынашысы қандай болу керек? Қазір қарап отырсақ, шамамен Самұрық қазына деген сияқты салыстырмалы түрде. Самұрық қазына енді ол бір қор ғой. Қаржы министрлігі айтасыз ба, экономика министрлігі айтасыз ба? Жалпы қаржы секторы дейсіз ғой. Қаржы саласындағы мемлекеттің бүкіл салығы бар, басқасы бар, осының бәрін жинақтап, кейін мемлекеттің пайдасына дұрыс жарата білу. Осы қаржыны қолына ұстап отырған қазынашы бірінші кезекте кішкентайынан байлықтың ортасында өскен, сол байлыққа көзі тойып өскен адам болу керек. Содан таңдалынған, иә? Таңдалу керек деген адам таңдалу керек. Өйткені ол аш көздікке көрінбеу керек. Қазақ айтады ғой, уызына жарымаған деп. Уызына жарымаған, өмір ішіне көрмеген адам, ол ертең қолына үлкен байлық келген кезде мемлекеттің қазынасын қолына ұстатылған кезде өз өзін ұстай алмағалы мүмкін. Аш көздікке баруы мүмкін. Алтын көрсе періштеде жолдан таяды. Сол себепті әбден сол байлықтың ортасында өскен, байлықтың екенін білетін сондай адам таңдалу керек дейді. Және бір айрықша бір тоқталып жүрсін айтатыны, бұл адам сәл сараңдау болу керек дейді. Негіз жомарттық деген жақсы дейді, бірақ мемлекеттің мүлкін қолына ұстап тұрып жомарттық ол жомарттық емес. Сол үшін сәл сараңдау болу керек. Маған бір кісі есіме түсіп отыр қазір, кейін бағдарлама біткен кейін айтып беремін, сәйкес келеді екен жалпы. Бұдан бөлек сіз жаңағы өзіңіз өскен Сырдың абызы, Қорқыт бабамыз жайында да зерттеулер жұмысын қолға алдыңыз, иә? Сол жайында да айта кетсеңіз. Енді бұларды Жүсіп Баласағұн болсын, Қорқыт болсын, басқа да Қашғари болсын, Егінікей болсын, орта ғасырдағы жалпы түркі дүниесіне ортақ тұлғалар ғой біздің. Бой түзеуіміз керек, бір соларға қарап үлгі алуымыз керек тұлғалар біздің. Енді біз Қорқытты не үшін зерттеп жатырмыз? Өйткені біздің бүкіл болмысымыз, қазақтың бүкіл тарихы, ел басқару мәдениеті Қорқыт ата кітабында жазылған. Ана, енді қазір мынау енді тура саяси науқанның алдында отырмыз ғой, президентке кандидаттар, міне 9 адам ба кандидат болып жатыр. Жалпы ана мемлекеттік олар әлгі қазақ тілінен емтихан тапсырған кезде осы еңбектерді де бір сұралатын бір сондай бағдарламасына кіргізуге болатын дүние сияқты. Болашақта, алдағы уақытта болса деген біз тілейміз. Мына Қорқыттың жақын арада Қорқыт ата кітабы деген тағы бір кітап табылды. Бұл өзі бұған дейін Қорқыт ата кітабы деген Дрезденде Германияның және Италияның Ватикан қаласында табылған еді. Бұған дейін екі кітап бар еді. Жақында осы сәуірдің 24 мен 27-сі аралығында Түркияда Байбурт қаласында өткен үлкен конференцияда үшінші нұсқасы жарияланды. Бұл біздің Маңғыстау облысынан табылған, Маңғыстау жерінен. Бірақ Маңғыстау жерінде жарияланбай тұрып Түркияда таныстырылып жатыр енді. Мен де таң қалдым бір жағынан. Біздің бірінші кезекте мақтанып айтуымыз керек дүние еді, бірақ Түркияда таныстырылды. Түркияда не деп таныстырып жатыр оны? Түркияда Метин Екеже деген мен ағайым бар еді, профессор, доктор. Сол кісі осы кітап таныстырды. Бұл бұған дейінгі Дрезден Ватикандағы табылған кітаптарға қарағанда бір эпос артық. Дрезден қаласынан табылған жаба. Ол енді ол таныстырғанда қалай деп таныстырып жатыр? Осындай қазақ жеріндегі осындай Қорқыт деген Қорқыт ата кітабы табылды, үшінші нұсқасы табылды. Оның ішінде 13-ші жыр бар дейді. Оған дейін 12 жыр болған болса, 12 эпос болған болса, мынада 13-ші жыр бар екен. Иә, 13-ші жыр Салур Қазанның жеті басты айдаһарды өлтіруі деген эпос бар екен ішінде. Бірақ сол нұсқада оның қазақ екендігі айтылып жатқан шығар? Енді Қазақстаннан табылған айтылып жатыр. Олар Қазақстан деген кезде
жалпы қазақ таласы деген кезде олар Түркістан деп қарайды. Сол себепті үшінші нұсқаға Түркістан нұсқасы деп атау берді. Ол бір қаланың ғана аты емес біздегі. Жалпы түркі даласын олар Түркістан деп айтады. Сол себепті осы даладан табылған деп Түркістан нұсқасы деп атау берді. 13-ші эпос соның ішінде бар. Қазіргі уақытта үлкен зерттеу жасалды. Жалпы осындай зерттеу жұмыстары кезінде сол анау кітаптар табылып жатқан аймақтарға барып, ол жақтың мұрағаттарында, кітапханаларында отыру мүмкіндіктері бар ма сіздің тәжірибеңізде? Әрине. Ондай мүмкіндікке болып жатыр. Осы уақытқа дейін Алматының мұрағаттарында отырдым. Түркияда да осы мұрағаттарда біраз құжаттар, көптеген кітаптар ақтардым. Енді біздің даламыз зерттесе әлі де табылатын дүние көп деп ойлаймын. Өйткені білесіз бе, бір жолмен бір сонда мұрағаттарды ақтарып жүрген кезімде араб қарпінде жазылған кітаптардың барлығын ысырып қоя салыпты. Бұның барлығы бір діни кітап деп. Сосын жарайды, діни болса да бір қарап шығайын, не туралы деп ақтарып отырсам, ішінен мен математика кітап көрдім. Олар оны математика кітап екен деп білмейді екен. Сөйтсем қарасаңыз, араб графикасымен жазылған, бірақ теңдеулер, бүкіл есептер. Біздің қазір оқулықтарымызда ең үлкен проблема не болып жатыр? Бір торай жайылып жүрген кезде екі торайды қосқан неше болады деген сияқты қазақ танымға жат мысалдар кетіп жатыр ғой. Ал ана кітапта нағыз қазақ танымдағы мысал есептер бар, мәселе есептер бар. Қараңызшы, сол жерде ауырлық өлшеулері дейді. Біз қазір тонна, килограмм дегендерді білеміз. Сол жерде пұт, қадақ, мысқал. Бір пұтта қанша қадақ бар, қанша мысқал бар, осындай өлшем бірліктер жазылған. Ал ұзындық өлшеулері қараңызшы, сол жерде бізде қолданған ұзындық өлшеу миль, екінші шақырым, аршын, сажын дейді. Яғни бір мильде қанша аршын бар, қанша сажын бар, осының барлығы мәселе есепке берілген. Тамаша. Осындай кітаптар бар. Мысалы, енді сіздер осы диссертациялық жұмысты қорған кезде ол бір сол жұмыс ретінде ғана қалып, анау университеттің болмаса сондай тиісті орындарда қалып кете ма, жоқ? Бұл кітап ретінде шығып сіздердің еңбектеріңіз ары қаратай жалпы оқырмандар қол жететін сондай бір мұраға айнала ма? Бұл енді бір қанша жылдық еңбек, сондай мұрағаттарда отыру, кітапханаларда отыру, осының бәрін енді басқа да біздің оқырмандар бәрі оқу керек қой, қолдан жетіп керек қой деген нәрсе. Кітап ретінде шыға ма? Иә, бұл кітап ретінде шығады. Қазіргі уақытта шықса қайдан алады жұрттар? Жүсіп баласағын құтадығы білік деген кітабын, негізі ол бір 600 бет тұратын кітап қой, қалың. Қазір енді көп адамның кітап оқу қиын ғой. Жаңа қайсы құтты білікті айтасыз? Құтты білік. Соны енді ықшамдап, ең ішіндегі өзекті тұстарын алып, ықшамдап шығарып жатырмыз. Бұйырса алдағы уақыттарда таныстырылады деп ойлаймын. Ал толық нұсқасын онда дайындап жатырмыз. Кешенді зерттеуге салып жатыр. Енді осы айтқым келетін жаңағы, біздің қазақ даласында кітаптар көп деп жатырмын ғой. Қазіргі уақытта сол көне кітаптарды бір жағынан кез келген жерге барсам жинап жүрем. Германияда, Голландияда, Түркияда ғылыми зерттеулермен, тәжірибе алмасумен болдым. Сол жерлерде қандай кітап көрсем бәрін жинап жүрем. Сонда мені бір қатты таң қалдырған бір кітап бар. Әбу Райхан Әл-Бирунидің медицина туралы кітабы бар. Ойлаңызшы, біз сол кітапты әлі өз пайдамызға жарата алмадық. Ол 800-900 жылдардың аралығында жазылған. Сол кітапта медицина терминдері біздің көне түркі тілімізде берілген, және қасында арабша, латынша аудармасымен берілген. Қазіргі уақытта ол 1998 жылы Гарвардта ағылшын тіліне аударылып, Гарвард оқытып жатыр соны. Гарвардта ма? Гарвард Әл-Бирунидің кітабын оқытып жатыр. Біз әлі күнге оның бағасына жете алмай жүрміз бірақ. Қазіргі енді елбасымыздың шығарған болашаққа бағдар рухани жаңғыру. Неге себеп не бұл сонда? Оған бару қиын ба? Әлде бұны ешкім назарға алмаған ба? Мысалға оны Гарвардта оқып жатқан шәкірттеріміз, біз өзіміз оны танымаймыз ғой жалпы. Неге біз кеңес үкіметі кезінде бізде мынандай сана қалыптасты. Қазақ кім? Қазақ бір отана, жабайы, надан, бізде жазу болмаған, оқу болмаған. Біз осындай бір кейіпте өз өзіміз танып алғанбыз да, бізде осындай жазба бар дегенде көп сене бермейміз. Енді сол кітаптардың, жаңа Әл-Бирунидің кітабын алып келдім. Ферғанидің астрономия туралы кітабы бар. Ол жердегі астрономиялық дәлдіктер әлі күнге өзгерген жоқ, тура сол дәлдік қолданып келе жатыр.
Оңаша жасай бермей, елдің алдында шығарып, таныстырып, бір ауыз сұхбатқа мүмкіндік берген сіздерге де көп-көп рахмет, істеріңізге берекеміз. Бәрекелді. Ал біз құрметті көрермен әрі қаратай жалғастырамыз. Алатауға Ақтаудың актерлері келді. Маңғыстау театры Алматы халқына қандай тарту ала келді, оны әріптестеріміздің бейне материалынан бірге көрейік.